Здравствуйте, дети! Саламат Старнабалла. Мы продолжаем изучать раздел «Мой родной край», урок номер 20, Чермасныша Сабак. Тема урока «Праздники Республики Казахстан, Казахстан Республика, Америки Лера». Упражнение номер 1. Парашют Абсарма. Прочитайте. Оқимыз. Ставьте вместо точек нужные слова. Көмектен орнына керекті сөздерді қоямыз. Страна, в которой мы живем, это Республика Казахстан. Біз тұрып жатқан жер бұл Казахстан Республикасы. Государственный язык в Казахстане это казахский язык, яғни Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі бұл бізде қазақ тілі. Упражнение номер 2. Екінші тапсырма. Вместе с учителем прочитай о праздниках нашей страны. Ұстазбен бірге біздің еліміздің мерекелерін оқыңдар. Расскажи, какие праздники тебе нравятся. Саған қандай мереке ұнайды, соны айтып береміз. Праздники Республики Казахстан, Қазақстан Республикасының мерекелері. Новый год, жаңа жыл, 1 и 2 января. Жаңа жыл мерекесі бізде 1 және 2 қаңтарда болады. Международный женский день, халықаралық әйелдер мерекесі 8 марта. 8 март, 8 наурыз ол бүкіл халықаралық әйелдер мерекесі. Наурыз мейрамы 21 и 23 марта. Наурыз мейрамы бізде ол 21 және 23 наурызда болады. Праздник единства народа Казахстана, Қазақстан Республикасының бірлік күні 1 мая, 1 мамыр күні. День защитника Отечества 7 мая. День Победы 9 мая. Жеңіс күні ол бізде 9 мамыр күні. День столицы 6 июля. День Конституции Республики Казахстан 30 августа. День Республики 25 октября. День независимости Республики Казахстана, Қазақстан Республикасының егемендік алған күні ол бізде, яғни тәуелсіздік алған күні ол бізде 16 желтоқсан. Упражнение номер 3. Үшінші тапсырма. Рассмотри открытки, яғни ашық хаттарға қара, назови праздники, мерекелерді атап өт. Первая картинка. Наурыз мейрамы 22 марта, яғни наурыз мерекесі ол бізде 22 наурызда болады. А вторая картинка это Международный женский день, бүкіл халықаралық әйелдер мерекесі. А третья картинка это День Конституции 30 августа. День независимости, яғни тәуелсіздік алған күні ол бізде 16 желтоқсан. Упражнение номер 4. Төртінші тапсырма. Прочитай слова на родном языке. На сөздерді өз ана тілінде оқы. Что они означают? Ол нені білдіреді? Отан, құрмет, егемендік, мемлекет, еркіндік, елтаңба. Отан, родина, егемендік, независимость, мемлекет, государство, еркіндік, свобода, елтаңба, герб. Прочитайте вместо точек. Поставьте нужную дату, яғни көмектен орнына керекті сандарды қоямыз. День Республики. Республика күні 25 октября. Республика күні 25 қазанда. Наурыз мейрамы 21 и 23 марта. Наурыз мейрамы ол бізде 21 және 23 наурызда болады. День Конституции Республики Казахстан, яғни Конституция күні ол бізде 30 тамызда. День защитника Отечества 7 мая. Упражнение номер 6. Алтыншы тапсырма. Составьте предложение. Яғни мына сөздерден сөйлем құрастыру керек. Напишите их в тетради. Оны дәптерлеріңізге жазып аламыз. Ребята в классе готовили республики. Сыныпта балалар республика күніне дайындалды. Наша семья любит весенний праздник Наурыз. Менің отбасым
яғни біздің отбасымыз наурыз мерекесін көктемде болады. Наурыз мерекесін жақсы көреді. Урок окончен. До свидания.